қырау дегеніміз не? Таңертең далаға шықсаң, шөптің үсті ақ шекердей жарқырап тұрса, бұл қырау. Қырау қар емес, бірақ қарға ұқсайды. Ол жаңбырдан да бұлттан да түзілмейді. Түнде ауа суып кеткен кезде жердегі су буы бірден мұзға айналады. Сол кезде жапырақтың, шөптің, ағаштың бетінде ұсақ-ұсақ мұз кристалдары жабысады. Міне сол ақ жылтыр қырау деп аталады. Қырау көбіне күздің соңында немесе көктемнің басында болады. Таңертең күн шыққанда ол баяу еріп көзден ғайып болады. Қырау табиғаттың түнде салқын ақ өрнегі сияқты. Ол бізге түн суық болды деп сыбырлап тұрғандай. Сондықтан қырау көрсең, таңғы суықтың сиқырлы ізі екенін білсең болады.